Кешірік. Бүкіл әлемдік бокс сериясы аясында Астана Арланс командасы финалдық кездесуде Куба Домодорес боксшыларымен кездесіп 6-4 есебімен жеңіске жетті. Екі күнге созылған тартысты шаршалаң бәсекесі Астанадағы Дәулет спорт кешенінде өтті. Кездесудің алғашқы күні Арландар сапынан Теміртас Жүсіпов, Самат Башенов және Мейірім Нұрсұлтанов командаға 3 ұпай әкелсе, жарыстың екінші күні Олжас Сәттібаев, Асланбек Шынбергенов жеңіске жетті. Ал соңғы шешуші бәсекеде Иван Дычко, Йоханди Тойрак Артеганы айқын басымдықпен ұтып, Арландарға жеңісті ұпай да әкелді. Осылайша Астана Арланс бүкіләлемдік бокс сериясында екі дүркін чемпион болған алғашқы команда атанды.